Арма ағайын, дәл қазір дүние жүзін дүрліктірген дерттен сақтанудың жолдарын білу әркімге керек. Алайда қазір ақпараттың дамыған заманында дақпыртпен дәйекті ажырата білу оңай болмай тұр. Сондықтан біз Жетісу телеарнасының ұжымы бүгіннен бастап түскі 1:00-де өздеріңізбен тікелей эфирде дәрігер кеңесі хабарын ұсынамыз. Ал студиямыздың бүгінгі қонағы эпидемиолог дәрігер Саржанов Ерлан Жарылқабұлы. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Жайғасыңыз? Қош келдім. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Тікелей эфир нөмірі 877-82-40-17-57. Сонымен қатар WhatsApp желісі де бар, хабарласыңыздар. Қош келдіңіз студиямызға. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз айтайық. Алғашқы хабарда эпидемиология саласынан бастауды жөн санадық. Себебі бұл сіздердің салаларыңыз жалпы жұқпалы аурулардың алдын алу, я, олардың жаңағы құрылымын зерттеуге арналған, я. Сондықтан осы тақырыпты әдейі таңдап отырмыз. Жалпы дәл қазіргі жағдайда адам денсаулығын қалай сақтау керек? Қазіргі жағдайда адам денсаулығын жеке қарапайым тәсілдермен сақтауға болады. Ол жана жеке бас қорғаныс заттары, болмаса жаңағы бетперде ережелерін кию, қол жуу тәртібін сақтау. Түшкіру, жөтелу этикасын дұрыс сақтау, қоғамдық орталарда болған жағдайда бетперде ережесімен ара қашықтықты дұрыс сақтау, осы қарапайым ережелер адамның жұқпаны адамға жұқпау кеп тудырады, жұқпау мүмкін. Осы қарапайым ережелер сақтау нәтижесінен. Жалпы бұл аурудың алғашқы белгілері қандай болуы мүмкін? Ең бірінші, қандай ағзалар зақымданады? Бұл жалпы коронавирустық инфекция дегеніміз, бұл жоғарғы тыныс жолдарын зақымдануымен жүретін, адамдан адамға жұғатын жұқпа болып табылады. Бұның жалпы алғашқы белгілері, бұл біріншіден бас ауру, жоғарғы дене қызбасын болуы, көкірек тұсының ауруы, жөтел болуы, ентігі болуы, бұлшық еттерін ауырсынуы болуы, басқа да ОРВИ дейміз, болмаса ЖРВИ, жеті респираторлық вирус инфекцияларының белгілерімен бірдей болып жүретін белгілер пайда болады бұл коронавирус инфекцияда. Бұл аталған симптомдар бір кезеңде бірден пайда болама, жоқ әлде этап-этаппен, мысалы бірінші мұрын қышиды, немесе бас ауырады? Бірінші, ең біріншіден жұқпа, адамға жұққан нәтижесінде жоғарғы тыныс жолдарын зақымдаймыз деді. Бұл жаңа тамақ ауруы болуы мүмкін, бас ауруы мүмкін. Бұл ары қарай уже 2-3 күннен өткеннен кейін, жұққаннан кейін жаңағы температура, дене қызуын көтерілуі мүмкін. 4-5 күннен кейін жаңағы жөтел пайда болуы мүмкін. Бұлшық еттерін ауырсынуы пайда болуы мүмкін. Ал дәл қазіргі кезде вирустан сақтанудың алғы шарттары қандай? Мәселен, менің қолымда қазір антисептик тұр, енді бұны елдің қазір енді екінің бірі қолданады десек болады. Мысалы, менің өзім жайғана мысалы бүйтіп алақаныма себем де қолымның сыртына бүйтіп үйкей салам. Ал негізі бұны қолданудың қандай тәсілдері бар? Өзіңізге берейін, сіз осыны көрсетіп жіберсеңіз көрермендерге. Бұл антисептиктің екі түрі болады. Жаңағы құрамында спирті бар, және құрамында хлоры бар деген. Бұл қарапайым тәсіл, бірақ өте керекті тәсіл болып санады, пайдалы тәсіл болып санады. Бұны қай жағдайларда біз көбінесе пайдаланамыз? Бұны қоршаған ортаны, есіктің тұтқасын, басқа да қоршаған кір заттарды ұстаған нәтижесінде, біреумен амандасқан жағдайда, біреуді қандай да бір зат ұстаған кезде де, жаңа коронавирус жұқпасы болу, қоғамдық орталарда, автобустарда жүрген кезде пайдаланамыз. Бұл денсаулық сақтау ұйымдарының өзінің бекітілген стандарты бар, бұл қол өндеудің. Бұл 5 тәсілі болады, мен көрсетіп жіберейін сіздерге. Біріншіден, бұл жаңағы біздің қолымыздағы құрамда спирт. Спирті бар, иә? Спирті бар. Алақанға бағыттай отырып, 3-4 рет себеміз. Алақан ылғал болу керек. Алғал болғаннан кейін өндейміз. Алақанды алақанға бағытта өндейміз. Мұны 5 рет қайталаймыз. 1-2-3-4-5. Одан кейін алақан сыртын өндейміз. 1-2-3-4-5. Екінші қолға қайталанамыз. 1-2-3-4-5. Одан кейін жоғарыдан төмен қарай саусақ араларын өндейміз. 1-2-3-4-5. Және құлып тәрізі дейміз. 1-2-3-4-5. Қожы өндейміз. Одан кейін бас бармақты айналдырып, сықылай жуамызды, білезік түсін өндейміз. Екінші қолға қайталаймыз.
Осын тағы білезіктісін, бесінші тәсіл, жаңағы саусақтың бас сұқтарын ұшын алақанды үйкелі отырып, бағықтап өндейміз. Осы сіз өндеп болам дегенше, бұл 30 секунд уақыт өтет, 30 секунд ішіне сіздің жаңағы антисептикіңіз еріп, қолда кеуіп кетеді, сініп кетеді. Ол сіздің жаңағы қолыңызда болған жұқпаларды жойылға көмектеседі. Енді ол күніне неше рет антисептик қолданған дұрыс? Мәселен, ол жасыратыны жоқ, қолды құрғатып жіберетіні бар, иә? Сондықтан арнайы бір уақыты шектеу бар ма? Қолды құрғатып жібергенде, мұны қолыңыз қай уақыт аласыз, өзіңіз білесіз. Мысал ретінде, мысалға, бір минуттың ішінде адам өзінің қолын бақылаусыз екі-үш рет бетін ұстайды, екі-үш рет көзін ұстайды. Бұл ауа жор жаңа қолмен берілетін жұқпа болғаннан кейін, ауа тамшылы және жанасу арқылы берілетін жұқпа болғаннан кейін, ол міндетті түрде ауызыңыз ұстайсыз, мұрныңыз ұстайсыз, соны арқылы ол тыныс жолдарын жұқтырып, жұқпа ағзаға енуі мүмкін. Сол себепті қолыңыз қай уақытта кір болды, қай уақытта есіктің тұтқасын ұстадыңыз, қай уақытта қоғамды орталарда болдыңыз, қай уақытта қолыңыз кір екенін сезінсеңіз, сол кезде өндегеніңіз дұрыс. Бұл жаңағы қалталы дейді ғой, ол қалтада жүргені дұрыс. Ал қолды, жаңағы сіз айтқанда, бұл спирт құрамында спирт болғаннан кейін, ол қолды терілерді кептіреді, жарылуы мүмкін, микротрещиналар пайда болуы мүмкін. Сол үшін жұмыстан кейін или жұмыс арасында арнайы крем майлар жағып, қолды жаңағы майлап тұрсаңыздар болады. Жаңа айттыңыз, екі түрі бар дедіңіз. Біреуі спиртті, екіншісі хлорлы. Қайсысы тиімді және қайсысы қанша уақытта әсер етеді? Спиртті тәсілі өте тиімді болып саналады. Біріншіден, бұл жаңағы егер кейбір адамдарда аллергия болуы мүмкін хлорға, сол үшін спиртті тәсілі тиімді. Бұл спиртті тәсілі қолды өндегеннен кейін 15 секундтың ішінде жұқпа болатын болса, коронавирус жұқпасы өлтіреді. Ал егер хлорлы құрамды, хлоры бар антисептиктер, олар 30 секундтан кейін өндіреді. Және де спирттің аллергиялық нелері көп болмайды адамдарда. Хлорда адамдарда аллергия болуы мүмкін. Болуы мүмкін, иә. Содан кейін тағы да бір нәрсе, қазір мына маска дейміз ғой, бетпердені киюдің жалпы мысалы әдістерін біз білеміз, иә, былайынан киеміз дейміз де, бірақ та қазір көп айтып жатыр, жаңағы марлыны екі-үш рет қабаттап ортасына спирт сеуіп қайтадан бір 10-15 минут иіскеп жүре берсе одан кейін жұқпайды дегенде бір жаңағы айтылған ақпарат бар. Бұл жалпы қаншалықты рас? Бетперде ережесі өте маңызды болып саналады. Егер де сіз бір осы бөлмеде сіз екеуміз бетперде ережесін сақтамасақ, сізге уже жұғу жолдары, мен ауыратын болсам, сізге жұғу жолы өте тез болады. Егер бетпердені сақтасақ, ол бетпердені арқылы өтпеу, сізде бетпердені сақтасаңыз, жұғу жолы қиынырақ болады. Сол себептен және де арақашықтық сақтауымыз керек, 1,5-2 метр. Бетпердің ережесін өзін дұрыс тағу ережелері бар. Бетперде ережесін сақтаған кезде, өзі қарасаңыздар, бетпердеде екі түрі болады. Біреу жағы қара, бір жағы ақшылдау жағы. Ақшылдау жағын ішке қаратып таққанымыз дұрыс. Және мына жерде фильтр дейміз, сүзгі деп аталады. Бұл сүзгіні таққан кезде, шешкен кезде ұстауға болмайды. Иектің астын, мұрынның үстін міндетті түрде жауып тағамыз. Және сымы болады, бұл сымды мұрынға қысып, артық ауа кірмеу, артық ауа шықпау үшін дұрыстап, нығыздап тағып қоямыз. Және бұл бетперде ережесін 3 сағаттан артық, және ылғалданған жағдайда ауыстыруымыз керек болады міндетті. Үй жағдайларында, мысалға, бетперде жұмыстан келген кезде үйге кіріп, бетперден шешкен кезде үйде кәнішіне бізді кішкентай балалары бар. Сол үшін ол бетпердені көрінген жерге тастауға болмайды. Оны үйде кішкентай балалар болса, міндет түрде тағы. Сол себеппен бетперден тағы пайдаланып болғаннан кейін сүзгі жақ бетін ұстамай, құлақтың сыртқы бетінен алып, бетпердені алып, арнайы пакетке салып, жәшік қоқыстарын тастап, өндегеніңіз дұрыс. Сонда ол вирустың таралуы? Таралуына ары қарай жол болмайды. Жол болмайды, иә? Одан кейін міндетті түрде қолыңызды өндеп, сабындап өндеп, өнденіңіз керек, жолыңыз керек. Мәселен, менің бетпердемде, сіз айтқандай, мына жерде де сым темір де, мына жерінде де арнайы жаңағы тор несі де жоқ. Бұлар пайдалы ма? Әлде бұлардан зиян бар ма? Жоқ, бұл зияны жоқ, конечно, пайдалы. Ол қазір кейбір қарасаңыздар, кейбір дәріханаларда бетперде тапшылықтары болғаннан, кейбір кезде
қолдан түгіге жаңағы үш қабаттап қолдан түгіге болады. Бұны да дәл сол жаңа үш сағат сеанс айын пайдаланып, ылғалды болған жағдайда уақыт өткен кезде ауыстырып, дұрыстап, өндеп, қоқыс ләшігін тастауымыз керек. Рахмет. Енді жалпы вирустан сақтанудың алғы шарты ол жеке бастың гигиенасы екен. Білеміз, е? Бірақ масканы көп тақсақ демала алмай жатамыз деп жатады. Бірақ та сонымен қатар қазір мынандай ақпарат бар. Үйдегі ит мысықтан да ол көп жұғады деп жатыр да. Ең жаңағы маска тағып жүрген адамнан қарағанда ит пен мысықтан көп жұғады дейді. Бұл қаншалықты рас? Енді бұл ғаламтар көздерінде шығар, мүмкін сіздерге айтылып жатқан осында тақырыптар шығар, көтеріліп жатқан. Негізі Ухань қаласында бізде басталды бұл коронавирус. Бұл жерде теңіз өнімдерімен жарқанаттан таралған деген ақпарат көздері бар. Енді бұл қандай жағдайда жаңа итпен мысықтан жұғатын әлі зерттелуде, ол зерттеліп жатыр. Мүмкін жұғуда мүмкін. Оның енді зерттеу нәтижесінде ол белгілі болады. Содан кейін еттен де абай болу керек деген ақпарат. Yeah, дұрыс өндеп жеу керек. Бұл 56 градуста қоздырушы өледі. Дұрыс өнделген нәтижесінен, егер дұрыс өнделетін болса, ол қоздырушы 56 градустан өледі. Сондықтан дұрыстап пісіріп, ет өнімдерін, басқа да өнімдерді термиялық өндеуден өткен дұрыс, 56 градустан жоғары. Сонымен қатар сарымсақ, күнжіт майы, содан кейін тұз, ас сотысы жалпы пайдалы деп жатады. Бірақ медицина мамандары бұл әлі дәлелсіз дейді. Бұл рас па? Біз енді қазақы емге саламызда аузымызды тұзбен де, содымен де шайқай береміз ғой. Енді оның пайдасы бар ма? Содымен, кәдімгі тамаққа пайдаланатын содымен ас тұзы негізі бактерияға қарсы, жұқпаға қарсы өзінің несі бар, жаңа емдік қасиеті бар. Бірақ оны барлығын жаңағы өзінің ережесімен дайындаған дұрыс. Ол өйткені жоғарғы тыныс жолдарын күйдіруі мүмкін, зақымдануы мүмкін. Сол себептен өзінің арнайы кеңес алып, арнайы жаңағы нұсқаулықпен дайындап, ингаляция жасаса болады. Күніне үш мезгіл. Жылы суға, қайнатылған жылы суға дайындап, ингаляция жасап, демалуға болады. Енді оның мөлшерін айта аласыз ба? Мөлшері 1 литр суға жай чайник хан салатын кішкентай чай қасықтан 5 сода, 5 тұз салып араластырып, бүркеніп отырып демалу. 15 минут. 15 минут бүркену керек, е? 15 минут күніне. Бізде жаңа хабарлап өттік, WhatsApp желісінде жұмыс жасайды деп. Бізге WhatsApp желісіне бір хабарлама келіп түсіпті. Сәлеметсіздер ме? Мен Қабанбай ауылынан хабарласып тұрмын. Вирусқа қандай дәрілер ішуге болады дейді. Ол қазір хаттама бар арнайы. Бұл жұқпаның бізге үшке бөлеміз, жеңіл түрі, орташа түрі, ауыр түрі бөлінеді. Сол хаттамаға байланысты емделеміз. Міндетті түрде, егер сіздер ауырған жағдайда, міндетті түрде жоғары температура болатын болса, белгілері болатын болса, жоғарыға айтылған нәрселердің, сіз міндетті түрде дәрігер шақыруларыңыз керек. Дәрігер шақырғанда ол сізге бағдарлама береді. Жедел жәрдем шақырасыздар, ол сіздерге бағдарлама береді. Қай жерге, жақын жерге апару, өзіңіз үй жағдайында емес, дәрігердің кеңес алғаннан кейін емделгеніңіз дұрыс болады. Енді бұл өте орынды сұрақ, себебі дәріханаларда аспиринмен жаңа парацетамол қалмады. Ол қаншалықты көмектеседі? Парацетамол дене қызуы көтерілген жағдайда көмектеседі. Төмен түсіру үшін дене қызуын. Аспириндер қанды сұйылту үшін көмектеседі. Сол жағдайларда енді оны дәрігердің тағайындауымен алынып жатқан дүниелер шығар, содан кейін ол. Кейбір ақпараттарда күніне бір рет жаңағы аспиринді де парацетамолды да күніне бір рет қабылдау керек деген жаңағы мәлімет жүр. Бұл қаншалықты рас, дұрыс па? Так, енді ол жағын парацетамол егер дене қызуы көтерілмесе оның керегі жоқ. Көтерілмесе ішпеу керек. Ішпеу керек, иә. Адамның өзінің иммунитеті бар, адамның иммунитетінде жұмыс істеп, жаңа инфекциямен күресуге көрсету керек өзін. Жалпы енді бұл ауру кімдер үшін қауіпті? Кейбіреулер айтып жатады, жасы егде тартқандар үшін қауіпті дейді, қан қысымы барлар үшін қауіпті дейді, қант диабеті барлар үшін қауіпті дейді. Жалпы солай ма, әлде
вирусты жұқтырған кез келген адамға қауіпті ма? Аса қауіпті деп жаңағы, қауіпті деп жаңағы кісілерді айтамыз. 65 жастан жоғары, 2 жастағы қатерлі ісігі бар кісілер. Жүрек, қан тамыр, басқа да созылмалы ауруы бар кісілер. Ең бірінші бұл кісілерге ең бірінші жұққанда, өйткені бұл кісілердің иммунитеттері біріншіден төмен болады. Екіншіден бұл кісілерге жұқпа ағзасына тез енеді, өйткені қорғау әлсіз болады. Организмде иммунитет төмен болғаннан кейін қан, бұлар кісілердің қан қысымының, қанында бұзылушылықтар болады. Сол нәтижесінде организмге, ағзаға жұқпа тез келеді, бұл кісілер тез ауырады. Сондықтан осы кісілерде, иә? Бұл кісілерге, иә, сақтық ережесін қатаң сақтаған дұрыс болады. Қоғамды ортада болмау. Той-томалаққа бармау. Той-томалаққа міндетті түрде болмау. Болған жағдайда, керек жағдайлар, дүкенге, дәріханаға шыққан кезде бетперде ережесін қатаң сақтау, қолда қалталы антисептик болу, өңдеп жүру. Ол міндетті, иә? Үйден сырттан келген кезде қолды сабындап өңдеу, сыртқы киімдерді ауыстыру. Өте маңызды, иә? Енді жалпы қазір осы вируспен, осы вирус бойынан анықталғандар көп, иә? Ал олармен контактіде болғандар міндетті түрде жаңағы оқшауланып жатыр, иә? Енді осы үй жағдайында жатқан адамдар нені ескеру керек? Үй жағдайларында егер қазір осы жерден әңгімемізді бөле тұрайық. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, көрермен күтіп қалмасын. Одан кейін осы сұраққа жауап береміз, иә? Ал құрметті көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Сауалыңызды қоя беріңіз. Алло. Мүмкіндік болса, теледидардың даусын басып қойсаңыз. Алло. Естіп тұрмыз. Сауалыңызды қоя беріңіз. Сәлеметсіз бе? Иә, айта беріңіз. Қандай сауал қояйын деп едіңіз? Тыңдап тұрмыз сізді. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Сізге мен сұрақ қояйын деген ғой, бұл негізі ауру шынымен де бар ма әлде жоқ па? Әлде соны сұрайын деген ғой. Бұл ауру жұқпа бар бізде. Қазіргі таңда, қазір 10 шақты күн ішінде жұқпаның өршуін біз байқап отырмыз. Ауруханаларда, провизорлық инфекцияларда адамдар түсіп атыр, науқастар. Бұл жұқпа бар. Енді неге осы кейінгі 10 күнде өршіп кетті? Ережелерін дұрыс сақтамағандығы, иә? Ережелерін дұрыс сақтамауынан. Енді жаңағы сұрағымызға келсек, үй карантинінде жатқан адамдар нені ескеруі керек? Үй карантинінде жатқан адамдар біріншіден өзінің отбасымен бірге тұратын болғаннан кейін жаңағы отбасына жаңа егде кісілер бар ма екен, соны ескеру керек. Жүкті әйелдер бар ма екен, соны ескеру керек. Және де басқа да жаңа созылмалы жұқпалы аурулармен тұратын, есепте тұратын кісілер бар ма, соларды ескерту керек. Егер де бұл кісілер болмаса, бұл үй жағдайында өзінің арнайы ережесі бар, алгоритмі бар. Сол ережені қатаң сақтап отырып, ережелер қатаң сақтанса, ешқандай белгілер, симптомдары болмаса, 14 күн бойы үй жағдайында емделіп, оқшанып шығады. Міндетті түрде ол кісіге күніне 2 рет медицина қызметкерлері хабарласып, жағдайын обязательно міндетті түрде біліп тұрады. Біліп тұру керек, айтып тұру керек. Міндетті түрде біліп тұрады, звондап. Енді жаңа айттыңыз, негізі бұл ауруды жеңудің жалғыз жолы жаңа иммунитетті көтеру дедіңіз, иә? Иммунитетті көтерудің жолдарын айтып өтсеңіз. Иммунитеттің көтерудің жолдары бұл біріншіден дұрыс тамақтану. Дұрыс тамақтануға не жатады? Мәселен, атам қазақ кейінгі кезде осы тәсілді қолданып жүрді. Қойдың майын, сүт қатқан шайға қойдың майын салып ішу. Ол жағын енді білмеймін. Енді қазір көбінесе кеңестерде саумал, қымыз беріледі. Дұрыс тамақтану, сорпа ішу, көп су ішу, чай ішу, басқа да сұйық заттарды ішу, дұрыс ұйықтау, дұрыс жылы жату, ыстық душтарға қабылдау, ванналар қабылдау. Осылардың барлығы біздің иммунитетімізді көтереді. Сол себепті дұрыс тамақтану мен дұрыс ережені сақтап, дұрыс
осылардың бәрі жоғарыда айтылған сақтап жүрсе, адам иммунитеті жоғары болады, дұрыс дәрумендер ішу ағзаға керек. Соның нәтижесінде иммунитет көтеріледі. Аурудың алдын алудың бірден бір жолы бұл иммунитет көтеру. Рахмет, Ерлан Мырза, бүгін біздің студиямызға келіп, өзіңіздің дәрігерлік кеңесіңізбен көрерменге бөліскеніңіз үшін алғыс айтамыз. Ауырмайық. Ал құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен тамам. Денсаулық адамның ең мықты қаруы әрі байлығы дейді. Сақтай білейік, амандықта жүздесейік.